Жалпы кір жуғыш машина бір орыннан қозғалмай, еш дыбыссыз жұмыс жасау қажет. Алайда тұрмыстық техникаңызда мұндай белгілер болмаса, оған міндетті түрде диагностика жүргізу керек. Бірінші, кір жуғыш машина тегіс еденде тұру қажет. Оның арнайы тегістігін метрлікпен, немесе тарелкеге су құйып тексере аласыз. Екінші, үстіне көп зат қоюға болмайды. Үшінші, ішкі тазалығына жіті мән беру қажет. Мысалы, ұнтақ салатын қорабын аптасына бір мәрте жуып отырмасаңыз, мынадай дақтар, түйіршік қалдықтар қалып қояды. Ол құрылғының тез істен шығуына бірден бір себепші. Сондықтан, бұл орында түрлі химиялық қоспалармен, немесе көпке жететін қолдан жасалған мынадай сұйықтықпен жууға болады. Оны үй жағдайында кір сабынды үккіштен өткізіп, оған бірнеше қасық ас содасын қосып, бір стақан жылы су құйып, жасап аласыз. Кез келген кірді жуғаннан кейін кір машинаның ішкі бөлігін жақсылап құрғатып, сүртіп алған дұрыс. Жиі ластанатын мынадай резеңкелерінде зеңнен бөлек түйме, тиын сынды қатты заттар да қалып қояды. Жалпы, осы резеңкелердің ортасына сыдәруменін салып қойсаңыз, ол түрлі жағымсыз иісті тез кетіреді. Есігінде арнайы шыны жуатын құрылғымен сүртіп отыру керек. Және әр қолданғаннан кейін 10-15 минут ашып кептіресіз. Барлық кір жуғыш құрылғының төменгі жағында мынадай фильтр сүзгісі орналасқан. Оны да айына бір мәрте ашып тазалап отырмаса, астынан жиі су аға беретін болады. Сондай-ақ, лимон қышқылы және ас содасы мен сірке суынан жасалған сұйықтықпен кір жуғыш құрылғының ішкі бөлшектерін тазалауға болады. Тек су температурасы 90 градустан аспауы қажет. Ең бастысы, кірді мөлшерден көп салуға болмайды. Мысалы, таза мақтадан тоқылған киімдерді 5 келіден артық, ал синтетикадан тігілгендерді 2,5 келіден артық және жүннен жасалған ауыр киімдерді 1 келіден артық салуға болмайтынын ескеріңіздер. Және шұлық сияқты ұсақ киімдерді арнайы қалташаларға салып жуған дұрыс.